мемлекет басшысының жолдауы ел экономикасын қайта құруға экономикалық серпіліс жасауға бағытталған жүзден астам нақты тапсырманы қамтиды орталық және жергілікті атқарушы органдар барынша жедел әрі толыққанды шаралар қабылдауға қажет бұл туралы жолдауды іске асырудың тетіктері қарастырылған кеңесте айтылды президент әкімшілігінің басшысы олжас бектеновтің төрағалығымен өткен жиынға президенттің көмекшілері мен кеңесшілері үкімет басшылары қатысты қарапайым тұрғындар мен бизнес өкілдері жуық жолдаудың нақты нәтижесін сезіну керек дейді жиналғандар